Есіміңіз кім? Руслан. Біз, Руслан екеуміз, қазір жол ережесі бойынша үш белгіні ойнатамыз. Егер үш белгінің атауын табатын болса, 5000 теңге сыйлық. Ал егер бізге подписан болса, 10 000 теңге қосып беремін, Руслан, сізге. Мына белгі. Ол не ғой? Бірінші белгі. Железнодорожный проезжий несі, бір полоса өтеді деген. Жоқ, ол полосаға қатысы жоқ, бірақ жақындағаныңыз туралы ескертеді да. Оны парақшада бізде темір осы жолдың туралы бір видео бар. Бағытта өтетін несі шығар. Темір жолға қатысы бар осы белгінің, бірақ темір жолдың санына, несіне қатысы жоқ. Болды, темір жолға қатысы бар, дұрыс. Иә. Бір жағынан темір жолға жақындағаныңыз туралы ескертетін белгі мына. А, иә, это темір жол. Мынау келесі. Ол анда жол деген жіңішкереді деген сөз. Кәдімгі екі полосамен келе жатасың да, бір полоса болып кетеді деген сөз.